Жалдамалы пәтер құны орташа есеппен 25%-ке өсті. Әсіресе Алматы, Астана қалалары мен облыс орталықтарындағы жағдай қиын. Бір бөлмелі үйлердің құны тіптен шарықтап, баға өсімі 30-40%-ке жетті дейді сала мамандары. Қазір елге ағылып келіп жатқан ресейліктерді пайдаланып, жалға берілетін пәтердің құнын өсіріп, ақша тапқысы келетіндер де баршылық. Жағдай қашан тұрақталады? Пәтер бағасы реттеле ме? Бұл сауалдың жауабын әріптесім Дариға Ташенова іздеп көрді. 500 мың төлемесенде квартираны босатындар деді. Сонымен, короче, квартираны босаттық. Мынандай бір каналда түнеп отырық енді. Жайғастық. Не істейміз енді? Соңғы күндері әлеуметтік желілерде осындай бейнероликтерді жиі көруге болады. Саяси жағдайға байланысты ірі қалаларға Ресей Федерациясы азаматтарын көптеп келіп жатқаны белгілі. Оның зардабы өзіміздің қазақстандықтарға тиіп кетті. Көбі жалдап отырған пәтерінен айырылды. Арасында студенттер де бар. Бізге 23 күні айтты, біздегі бір бөлмелі квартираны 150 мың деп жалдаған болатынбыз. Әр айдың 28 күні бізде оплата болатын. Бізге 23 күні айтты, келесі айдан бастап отопление қосылады, жалпы бүкіл услуга қымбаттайды, 170 мыңды бізге ертерек төлей беріңіз деді. Егер төлей алмайтын болсаңыз, босатсаңыздар, мен квартираны 250 мыңға қоюым керек деді. Риэлторлардың айтуынша, жағдайдың соншалықты ушығуына себеп жоқ. Өйткені елге келіп жатқан ресейліктердің басым бөлігі қалталы азаматтар емес. Оларға да шарықтаған бағаны төлеу қиынға соғады. Сол себепті пәтер құны шамамен 2-3 айда қалпына келеді дейді сала мамандары. Соңғы аптада жалға беріліп жатқан пәтерлердің құны шамамен 100 мың теңгеге өсті. Алайда бұл үйлер ондай бағаға тұрмайды. Яғни баспана иелері қалай болса да ресейліктердің келуіне байланысты қалыптасқан жағдайда пайдаланып қалмақ. Бірақ біз әріптестермен сөйлесіп, ахуал жаңа жылға дейін реттеледі деген ойға келдік. Қазақстанға қоныс аударған ресейліктердің бірі Юрий Фабинский. Жақын арада Астанаға оның әйелі мен балалары да көшіп келеді. Сол үшін жас жігіт тез арада тұратын пәтер іздеп әлек болды. Бір апта ішінде ол баспана тапты, бірақ бағасы қымбат. Юрийдің айтуынша, бұған дейін бұл үйде пәтер қожайыны өзі тұрды. Яғни ресей азаматы үшін қазақстандықтар пәтерден шығарылған жоқ көрінеді. Мен осыдан бірер күн бұрын Астанаға келдім. Басында пәтерді тәулігіне 20 мың теңгеге жалдап тұрдым. Кейін тұрақты баспана іздей бастадым. Әзер дегенде бір пәтерді таптым. Оған айына 300 мың теңгеден төлеймін. Қосымша 300 мың теңге депозит бердім. Әрине бұл баға арзан емес. Бірақ қазіргі саяси жағдайға байланысты осы соманы төлеуге дайынмын. Егер жалға алу құны тағы шарықтаса, әрине қиналамыз. Риэлторлық компания өкілдерінің мәлімдеуінше, қазір бір бөлмелі пәтерлерге деген сұраныс ең жоғары. Сондықтан болар, олардың құны 30-40%-ке өсіп, 250 мың теңгеге жетіп қалды. Бірақ елорданың сол жағалауындағы құрылыс қарқынын ескерсек, баспана бәріне жетеді дейді мамандар. Қазір біз негізінен ресейліктермен жұмыс істеп жатырмыз. Кейбіреулері 2-3 айға пәтер іздеп жатыр. Жарты жылға келісім жасасуға дайын адамдар бар. Бірақ өз басым олар үшін Қазақстан азаматтарын пәтерден шығарғанын көрген жоқпын. Сәл күте тұрсақ, бәрі реттелетін сияқты. Риэлторлар пәтер жалдамас бұрын міндетті түрде екі жақты келісім шартқа қол қою қажет екендігін ескертеді. Құжатта үйдің төлем сомасын көрсету керек. Сонда ғана пәтер иелері тұрғындарды үйден шығара алмайды. Дариға Ташенова, Артур Горшников, Искандар Серғалиев, Хабар 24, Астанадан.